Жаяу жүргіншіге жол бермесеңіз, автоматты түрде айыппұл арқалайсыз. Қарағанды мен Теміртау қалаларында арнайы камералар орнатылып, белгіленген жерлерден жол бермеген жүргізушілер қатаң бақыланады. Полиция бізге бұл смарт жүйелердің қашан қосылатынын айтты. Толығырақ тілші бейне материалында. Көптеген қарағандылықтар қаланың түкпір-түкпірінде пайда болған жаяу жүргіншілер өткеліне бағытталған камераларға назар аударып, бұл не және ол не үшін орнатылған деп таң тамаша болуда. Бұл шынымен де камералар. Дәлірек айтсақ, жаяу жүргіншілер жолағынан өтуге мүмкіндік бермейтіндерді мақсатты түрде түсіріп алатын жол қауіпсіздігінің интеллектуалды жүйесі. Қарағанды облысының полиция департаменті әкімшілікпен бірлесе отырып 22 жаңа жаяу жүргіншілер өткелі атты кешенін енгізеді. Бұл кешеннің негізгі мақсаты ол жаяу жүргіншілердің денсаулығын өмірін аман сақтап қалу. Орнату орындары басымдыққа сәйкес таңдалынды. Балалар мекемелерінің немесе ауруханалардың жанында бақыланбайтын өткелдерде, жол бойымен көлік қозғалысы көп жерлерде. Бірінші шілдеден бастап бұл кешендер тәртіп бұзушыларды назардан тыс қалдырмайды және сервердегі барлық фактілер тікелей полицияға жіберіледі. Жаяу жүргіншілерді жолдан өткізбеу фактісі әкімшілік кодекстің 6-жыншы бабында көрсетілген. Ол үшін 10 айлық көрсеткіш айыппұл салынады. 36 мың теңгеден астам. Біздің облысымызда мұндай кешендер бұрын соңды болмаған, бұл пилоттық жоба. 2021 жылдан бері жүзеге асырылып келе жатқан қауіпсіз қала жобасы аясында облыс орталығында 12 камера, Теміртауда 10 камера орнатылып жолдар мен қала кеңістігін 148 түрлі камерамен жабдықтауға мүмкіндік берген. Үшінші гимназияға қарама-қарсы орнатылған бір кешеннің құны шамамен 600 мың теңге. Полицейлердің айтуынша мұндай камералар болмаса жыл басынан бері жаяу жүргіншілерді өткізбеудің 320 оқиғасы тіркеліп, 10 миллион теңгелік құны бар айыппұл салынды. Камералармен бұл көрсеткіш бірнеше есеге артады. Сондай Қарағанды облысында жыл басынан бері жаяу жүргіншілерді соғып кеткен 40 оқиға орын алып, салдарынан 8 адам қаза тапқаны есімізде. Азаматтарды жол қозғалыс ережелерін сақтауға және жолда бір-бірлеріне құрметпен қарауға сұраймыз. Жарылғап Жақпар, Межен Жұмамұратов, Равиль Валеев, 5-ші арна.